ауыздан жаман сөз шықса, жамандық көбейеді. Жақсы сөз шықса, жақсылық көбейеді. Біз жақсы сөз айтқан қазақ емес пе едік? Мына Алмас Алматов деген үлкен жырау көкеміз бар. Соның әкесі қожа молда болған, қазақтың қасиетіне әбден тәнті болған кісі. Сол кісі айтады. Алмас айтады екен, балам, жоқ деп айтпаңдар. Жоқ деген сөзді айтпаңдар ешбір. Обай ау енді ата үйде жоқ болса енді жоқ дегенде жоқ деп айтпағанда не дейміз дейді ғой. Жоқ деп айтпа, болмай жатыр, боп қалады, қазір болмай тұр деп айтыңдар. Жоқ деген сөзге ауыздарын күйретпеңдер, ауыздан шыққан әр сөз тілек, жоқ десең жоғаласың деген екен. Екінші, мен деп айтпаңдар дейді жаңа кісі. Мен деп сөйлемеңдер, ауыздарын күйретпеңдер. Мен деген сөзді екі рет айтсаң менмен боласың дейді. Менмен деген тәкаппарлықтың бір сипаты. Мен деген сөзді екі рет айтқан адам менмен болады дейді. А тәкаппар болған кісіге кеудеге көтерген адам жақсы емес. Сомсынғанға құдай бар, сом темірге балға бар дейді қазақ. Еш уақытта адам кеудесін көтеруге болмайды. Сондықтан біз ізгілік ойлаған, жақсылық ойлаған қазақпыз ғой. Бір айтысты айтқаным бір рет баяғыда. Бәлен жыл Алматыдан ұғынғаным, көп көрдім көкелердің құбылғанын. Бір ағам үш парламент құрсақ дейді, 300-ге бөліп елдің буындарын. Зиялылар ішіндегі зияндылар. Сіңіруде жамандықтың ұғымдарын. Боз айғырдың үйріне қосқызбайдау, қас қайғырдың қақпайлап құлындарын. Бас басына би болған қиқымдар деп Абай Бекер айтпапты мұның бәрін. Таң қалам талғамы зор тарландарға, таң қалам заман озық заңғарларға, шауғарға, ұзақ қарға құзғын болып 300-ге бөлінеді қарғаларда. Бір-бірінің көзін бірақ шұқымайды, жағаласып қонса да жардан жарға. Қарғы кеш қарғалардың ынтымағын қазаққа нәсіп қылса арман бар ма деген еледі.